Сәлем достар, мен бүгін сіздермен 2005 қазақ ауданы Есік қаласында білім шақырды мектебінің 6 А сынып оқушысының радиограф. Кітап адамның жан дүниесін байытып кемелден түсіретін білімнің қайнар көзі. Биыл оқыған повестерімнің ішінде ерекше жігер беріп, салмақты ой салып Елеусін Соқпаевтың балалық шағы саяхаты. Елеусін Соқпаев балалық жазушысы көптеген ықыласына бөлінген шығармалар жазған. Балалық шаққа саяхат повесіне Бердібек Сапарбаев өзінің балалық шағын және ондағы болған оқиғаларды жазды. Сонымен қатар соғыс жылдағы халықтың сол қиын замандағы тіршілігін, тұрмысын оқырманға жеткізді. Кітап арқылы алға қойған мақсаттарына қандай қиындықтар болса да табылмас талаппен, еңбекпен, қажырлы қайратпен жету керектігін түсіндім. Повесте ой салар оқиғалар өте көп. Мен сізге өзі кітапты оқуға кеңес беремін. Ақыт болаймасыз хикаялар оқырман жүрегіне жол тартарлықтай, оқырман жүрегіне орын алатынына сенімдімін. Кітап оқыған